Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қадірменді көрермен, эфирде әлемге жол хабары. Біз бүгін Атбасар қаласында тұратын спорт ардагері және менеджері, жақындағанда 75 жасқа толған Әбдіғаппархан Әлмағамбетов жайлы әңгіме етін боламыз. Сонау бала кезінен спортта шынығып өскен әбекең өзінің бүкіл саналық ғұмырын осы саланы дамытуға және ауыл аймақ балаларын бұқаралық спортқа тартуға арнады. Әбдіғаппархан Әлмағамбетов талай талантты спортшыларды қанаттандырған ұлағатты ұстаз. Ол 40 жылдан астам өңірімізде бірнеше аудандық спорт бөлімдері мен қоғамдарына жетекшілік етті. Бүгінде Атбасар қаласында ұйымдастырылатын әртүрлі спорт жарыстарына ұйытқы болуды. Әбдіғаппархан Әлмағамбетовтің кіндік қаны Қорғалжын төңірегіндегі табиғат әсем үркердей ғана көркем ауылында тамды. Соғыстан кейінгі қиын-қыстау кезеңінің кермек дәмін көп тартқан ұрпақ өкілі. Қозы қуып, қой бағып, отын шөп дайындап өскен өреннің спортқа қызығушылығы ерте басталды. Ауыл аймақ ауданда өтетін күрес жеңіл атлетика жарыстарына қатысып шынықты. Атбасар қаласында мектеп бітірген соң Қарағанды педагогика және дене тәрбиесі институтына түсті. Сөйтіп кеншілер қаласындағы спорттық ортада бой түзеп, талай талантырмен танысып, еркін күреспен айналысты. Ол уақытта селенктердің көп жігіттерге, моряктар, недер, солдаттар күллісі, каждый совхоз үлкен коллектив физкультура болды. Сонда бізде Атбасарда, мен сізге айтайын, ол уақытта 2 май всесоюзный открытие не ғой, спортивного сезона. Еще түрлі эстафеты, детский садиктан біз бастайтынбыз. Содан велосипед, содан жүгіру, содан кейін мына жабайды жүзіп өтетін. Сондай күшті. Сосын бізде сол мұғалімдер күшті болды ол уақытта. Облысымызға есімі мәлім спорт менеджері Әбдіғаппархан Әлмағамбетов ауыр атлетикадан олимпиада чемпионы Анатолий Храпатикаға қамқорлық жасаған жандардың бірі. Ол Атбасар ауданының спортшыларын талай биіктерге шығарды. Спорттың материалдық техникалық базасын нығайтуға да зор үлес қосты. Барлық күш жігерін ауыл жастарын бұқаралық спортқа тартуға жұмсады. Ата жолын қуған немересі Алан Бауыржанұлы Көкшетау қаласында еркін күреспен тұрақты айналысады. Ол бірнеше мәрте қала және облыс чемпионы атанды. Ол кісі соревнование десе жанын береді, жұмыс десе жанын береді. Үйде біз ол кісіні көрген жоқпыз. Мына балалардың барлығы ол кісі командировкада жүргенде өзім бағып, өзім өсірген балалар. Бұл кісі тек қана спортпен занимается. Бұл кісінің соревнованиесі басталған уақытта біз семьямыз болып жұмыс істейміз. Мына кісінің мен личный секретарымын. Любой жерден әлгі келетін спортсмендердің барлығы звондайды. Қай жерде не болып жатыр, қайда келеміз деп, солардың барлығын мен регистрировать етіп айтып отырамын ағаңызға. Күлетімін, мен сен личный спортсмен ғой, секретарымын ғой, тым болмаса бір сникерс әпірсейші маған деп. Сонымен соревнованиеге кетіп бара жатқанда спортсмендерге анау мынау тамақтар жолға жүретұғын соның бәрін пісіріп, турап, кесіп, салып, бәрін орап, сөйтіп салып беремін. В общем, бұл кісінің спортта істегенде білмеймін қазір қалай спортсмендер деп жатқандарын. Сіздің ағаңыз жұмыс істегенде мына спортта бүкіл семья болып екеуміз бірге жұмыс істедік. Жоғарыда айтып өткеніміздей Әбдіғаппархан Әлмағамбетов мерей үстем спорт менеджері. Оны бірге қызметтес болған әріптесінің айтқан әңгімесінен айқын сезінуге болады. Под его руководством команды спортсменов Атбасарского района занимали лидирующие позиции по хоккею, футболу, президентскому многоборью. Әбдіғаппар Әлмағамбетов нағыз спорт маманы және жетекші. Оның ұйымдастырушылық қабілеті өте жоғары еді. Әділ әрі талапшыл басшы болды. Спорттың көптеген түрінің қыры мен сырын жетік меңгерген жан. Әділ төреші бола білді. Ол спорт бөлімін басқарған жылдары Атбасар ауданының командасы бірнеше мәрте қысқа жазғы спартакиадада алдына жан салмады. Спорт жетекшісі болып жүрген жылдары ауданның барлық кеңшарлары мен Атбасар қаласындағы өнеркәсіп орындарындағы спорт нұсқаушыларымен тығыз байланыста болды. Облыс спорттан кейін мында келдім ғой, онда 1-2 жыл істеп. Содан міне біздің стадион да последний раз 2004 жылы өтті областной спартакиада. Біз бірінші орын алдық. Мен 7 жыл басқардым Атбасардың аудан спортын. Біз енді жүлдедің басқа орын алған жоқпыз. И жаз, и қысқы неден, олимпте.
әйтпесе біз күлісін даланы түсіретіміз. Сосын мына кортымыз бар, енді ол анау баяғыда немен салды ғой анау, стрейлерден жинап. Суық, өзі бірнеше даже кенбе бізді предупреждетті құлайды деп. Енді қазір мына не салып атыр, закрытый корт. Мен барып жүрем, көріп жүрем, бұл енді тамаша болады. Сонда 7-8 жерде бар. Біз неде ойнадық? Тапқыр жерде ойнадық. Ештеңе етпейді, ойнап, күліс жақсы болды. Ағамыздың алғашқы ұстаздарының бірі, бүгінде Нұрсұлтан қаласында тұратын спорт ардагері Геннадий Новиков шәкіртінің шыңдалып өсуіне ықпал етті. Әбекең әкесіндей болып кеткен Геннадий кетіпіште жиі еске алып отырады. Ұстазының құралайдатқан мерген екенін де мақтан тұтады. Аңшы спортшы Геннадий Новиков 40 жылда 500-ден астам түстағысы қасқыр атып алған. Геннадий Кетіпішпен мен таныстым 65 жылы. Мен онда горспортта істеймін. Содан кейін мені ауыстырғанда Борис Иванович Кугаймен мені апарған қорғалжынға осы кісі. Бұл кісі учебно-спортивный отдел Қайраттың облыстық істеді. Әйелі сонда істеді. Сонда мен апарып қорғалжынға таныстырып, сөзден үй алып 5 жыл тұрдым. Арла күнара сөйлестірем, қазір кішкене ауырады. Ол сендердің адамы, Балазарықпан несі жігіті. Мастер спорта неден, классикадан. Әйелі Алевтина Ивановна шаңғыдан мастер спорта Совет үкіметінің. Екеуі бірге істеді, 63 жылдан бері институт бітіргелі Қайратта істеді. Содан кейін последний завобщим отделом облсполком, енді қазір руководитель аппараты ғой. Сол кішкене ауырады, сөйлесіп тұрамын, сонда жақсы кісі. Бүкіл өмірін спортқа берді. Әбдіғапархан Әлмағамбетов ұстаз бапкер, спорт жетекшісі ретінде де танымал тұлға. Ол сондай-ақ есімі әлемге әйгілі қазақ спортшыларының көбімен жақын дос. Спорт тақырыбындағы басылымдарды және значоктерді жинап, үйінде кішігірім бұрыш жасап алған. Сөйтіп келген қонақтарға көрсетіп, спорттың тарихына терең үңіліп отырады. Қырық жылға жуық спорт саласында жемісті еңбек еткен Әбдіғапархан Әлмағамбетов әліттің. Ол өзінің 78 жасында жастарға үлгі боларлық спорттық жаттығулар жасап, салауатты өмір салтын насихаттап келеді. Ардақты ағайын, қадірменді көрермен, сіздердің көріп тамашалағандарыңыз Олимпке жол хабары. Біз бүгін спорт менеджері және ардагері Әбдіғапархан Әлмағамбетов ағамыз жайлы сыр шерттік. Қапекеңнің өмір жолы өте тартысты және қызық. Ол бала кезінде ауылда асық ойнап, тай үйретіп, доп теуіп өскен өзінің замандастары сияқты қиыншылықты көп көрген ұрпақтың бірі. Ол әр уақытта өзін салмақты, сабырлы, салиқалы ұстады. Сол себептен болар спорттық жетістіктерге де әжептәуір қол жеткізді. Ағамыздың негізгі мақсаты бұқаралық спортты дамыту және ауыл балаларын спортқа тарту болатын. Ол осы үрдістен шыға білді. Бұқаралық спортты қай кезеңде болмасын дамытып, салауатты өмір салтын қалыптастырайық ағайын. Эфирде келесі кездескенше сау сәлеметте болыңыздар.